Бүгін Алматыдағы Алмалы ауданының сотында жұмыс берушісін сотқа берген Руслан Қожахмет пен Синопик компаниясының ісі бойынша жарыссөз бөлімі аяқталды. Еске салар болсақ, аталмыш компанияның директор орынбасары қытайлық жұмыс берушісін жалақы төлеуде екі елдің азаматтарын ала алады деп арызданған еді. Бүгінгі сотта Руслан Қожахмет дәл өзі отырған қызметті бұған дейін атқарған Қытай азаматымен айлығын салыстыра есептеп, жауап беруші тараптан 6 миллион алашағын талап етті. Қазақстан Республикасы Конституциясына 14-ші бабының 2-ші бөлімінде азаматтарды ұлтына, нәсіліне қарай алаламау жайды жазылған. Мына жағдайда дәл осы заң бұзылып тұр. Оған дәлел бірдей қызметтегі Қытай азаматына 1 миллион 300 мыңдай төленсе, қазақ азаматына 250 мың теңгедей төленіп келген. Яғни олар Қазақ-Қытай деп бөліп тұр. Қазақстанға келген кез келген шетелдік осы елдің конституциясын сыйлауға міндетті. Ал жауап беруші тараптың қорғаушысы соттан үкім оқылуға таяған кезде қарсы арыз қабылдауын келесі отырысқа бұқаралық ақпарат құралдарын қатыстырмауды сұрады, алайда судья қанағаттандырмай тастады. Руслан Қожахметке осы жылдың бірінші айынан бастап, яғни қызметі көтерілгеннен бері осы жалақы төленіп келді. Ол мынау менің жалақым емес деп қайтарып әкелген емес. Сондықтан мұны заң бұзушылық деуге болмайды. Руслан Қожахметтің орнында жұмыс істеген Қытай азаматына жалақы көп төленсе, оның тәжірибесі мен білімі соған лайық деді. Бұған дейін сот отырыстарында шағымданушы тарап мемлекеттік айыптаушының сұрақтары мен мәлімдемелеріне қарап жауап беруші тараптың сойылын союда деп күмәнданатындарын ашық айтқан болатын. Бүгін прокурор соңғы сөзін шағымданушылар құқығы бұзылғанын нақтылайтын дәлелдер келтіре алмады деп түйді. Основание изложенного, я полагаю, исковые заявления истца Қожахмет, значит, отказать в полном объеме, а встретить не удовлетворить. Бұған дейін қытайлық бейресми жұмыс берушісі Руслан Қожахметті баласының көзінше жұдырықтап қолын жарақаттаған болатын. Жұмыс бөлмесіне кіргізбей, компьютер сынды техникаларын алып та қойған еді. Осындай басынушылықтан кейін құқығым қорғалмаса, азаматтық куәлігімді жыртып, Қазақстан азаматтығынан бас тартамын деген Руслан Қожахмет сот өз пайдасына үкім етеріне күмәні басым. Сот шешімі 13 қыркүйек оқылады деп белгіленді.